Елбасының еңбегі елге үлгі, көшбасшы ел тірегі. Осындай тақырыпта Оңтүстік Қазақстан политехникалық колледжінде ғылыми-практикалық конференция ұйымдастырылды. Алқалы жиында жастар мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың атқарған қызметтерімен жүргізген салиқалы саясат туралы баяндамалар оқыды. Тұңғыш президент күніне орайластырып, колледж ұжымы жетістіктерімен жаңалықтарын жария етті. Алғашқы ілімді техникалық білімнен бастаған президенттің сара жолы политехникалық колледж студенттерінің де арманына медет. Жас мемлекетіміздің тәуелсіздікке қол жеткізіп, тәйтей басқан баладай аяғына нық тұруына елбасының қосқан үлесі шәкірттердің ғылыми еңбегіне арқау болды. Президентіміз Назарбаевтың арқасында біз осындай жетістіктерге жетіп жатырмыз. Оның салиқалы саясатының арқасында осы мемлекетіміз қарышты дамып, күшті мемлекеттердің қатарына қосылуда. Осының арқасында халықтың әл-ауқаты барлық жағынан өсіп, мемлекетіміздің, халқымыздың әл-ауқаты барлық жағынан жақсы. Ынтымағы жарасқан оқу орнында жағымды жаңалықтарда жоқ емес. Колледжге әзірге облысымыздағы ешбір білім мекемесінде жоқ интерактивті ақпараттық модуль орнатылды. Бұл құрал арқылы оқу орнына қатысты бүкіл мәліметтерді білуге болады. Балалардың білім деңгейі мен тәртібіне қатысты мәліметтер де осы тақтаға енгізіледі. Әмбебап құрылғы тұңғыш президент күні қарсаңында елбасының білім саласына қатысты саясатын одан әрмен бекіту үшін әрі мәңгілік ел жастарын жан-жақты тәрбиелеу мақсатында орнатылып отыр. Әзіргі біздің көшбасымыз, еліміздің осы мақтанышы, елбасымыздың осы мерекесін тойлаудамыз бүгін. Және осы мерекенің қарсаңында интерактивті ақпараттық модульді ашып, бұл өз студенттеріміздің қолымен жасалынған, яғни үш тілде ағылшын, орыс, қазақ тілінде барлық мәліметті алуға болады. Және үш жи бағдарламасында енгізілген, және осы одан қалса осы жердегі барлық компьютердің құрылымдарын, яғни осы арқылы жұмыс істеуге болады. Бүгінгі жас ертеңгі ел тірегі. Қазақ мемлекетінің шекарасын бекітіп, ұлт пен ұлыстарды бір тудың астына біріктірген елбасының еңбегі колледж шәкірттерінің өмірлік ұстанымы. Себебі бұл оқу орнындағы ұстаздар ұлттық құндылықтар мен ұлт көшін алға тартқан ұлықтардың жолын шәкірттерге үлгі етіп отырады. Кенжехан Дүйсенбі, Рулан Рүстемов, Олжас Байтуов, Оңтүстік ақпарат.